Саламатсыңдар ма оқушылар? Бүгін математика сабағынан миллиондар классы сандарды дөңгелектеу тақырыбын өтеміз. Бірінші тапсырма. Берілген сандарды оқимыз. Мұнда алдымен кестеге қарайық. Мұнда бірліктер классы, бұл бірінші класс. Екінші класс мыңдар классы, ал үшінші класс миллиондар классы болады екен. Енді бірінші қатардағы сан 372 мың. Мына қатардағы сан оқылуы 145.312. Келесі 1.528.609. Мына қатардағы сан 31.060.500. 951 миллион. Соңғы қатардағы сан 523.312.005. Келесі. Артында 6 нолы бар, яғни бірлікпен жазылатын сан, ол миллион. Енді миллион келесі кластың, яғни миллиондар кластың жаңа есептеу бірлігі болып табылады. Мұнда екінші тапсырмаға қарайық, сандарды оқып, оларды өсу ретімен жазамыз. Кейін жұп сандардың астын сызамыз. Бірінші тұрған сан 647.097.352. 647, 380.210, 26.890.909, 75.546.111. Енді осыны өсу ретімен жазайық. Өсу ретімен жазғанда бірінші ең кішкентай сан ол бізде 647, кейін 380.210, 26.890.909, 75.546.111, 647.097.352. Енді бұл жердегі жұп сан бізде мынау мен мына соңғы сан. Келесі тапсырма. Мұнда ереже берілген, балалар осыны жақсылап түсініп оқып алайық. Мұндағы берілетін үшінші тапсырма дәл осыған байланысты. Так, қарайық. Берілген сандардағы әрбір разрядта барлығы қанша бірлік бар? Үстіндегі мысалға қараймыз, дәл солай айтып шығамыз. Біріншісі 900.003 бірлік бар екен. Келесі 90.000 ондық, 9.000 жүздік, 900.000 бірлік бар. Енді 905.262 санында 905.262 бірлік, 9.526 ондық, 9.052 жүздік, 905.000 бірлік, 90.000 ондық және 9.000 жүздік бар. 800.650 санында 800.650 бірлік, 80.065 ондық, 8.006 жүздік бар. 800.000 бірлік, 80.000 ондық және 8.000 жүздік бар. Соңғы санымыз 352.206. 852.206 бірлік бар. 35.220 ондық бар. 352.000 бірлік, 35.000 ондық және 300.000 жүздік бар. Келесі тапсырма. Сандарды дөңгелектеуге байланысты берілген біздің ереже. Осыны түсініп оқып алайық. Енді келесі тапсырманың шығартылу жолын түсіндірейін. Бірінші орындаймыз 4-тің А тапсырмасы. Жүздік мыңға дейін қалай дөңгелеу керек екендігін түсіндір. Бірінші санымыз 1.351.427. Бұл жердегі жүздік мың, мына жердегі 3 деген санымыз. Енді дәптерді аламыз. 3-тің астын сызып қоямыз, яғни жүздік мыңның. Енді одан кейінгі тұрған сан бізде 5, анда ережеде бар бізде. Берілген саннан кейінгі 5, 6, 7, 8 және 9 болса, оны бір бірлікке артырамыз. Сонда бізде жуықталатын санымыз 1.400.000 тең. Келесі екіншісі 748.121. Бұл жердегі жүздік мың 7-ге тең. 7-ден кейінгі сан 4. Демек, біз қалған барлығын 0-ге айналдырамыз. Сонда 700.000 болады. 835.427 санын дөңгелектеу үшін
Жүздік мыңымыз бізде 8, 8-ден кейінгі тұрған сан 3. Демек 800 мың болады. 325.921 санын дөңгелектеу үшін біздегі жүздік мың санымыз ол 3-ке тең. 3-тен кейінгі сан 2, яғни кіші. Демек дөңгелектенетін санымыз 300 мың болады. Есебіміз шықты. Енді келесі 4-ші тапсырмасында дәл осылай, тек бұл жердегі айырмашылық енді 10-дық мыңға және 100-дік мыңға дейін дөңгелектейміз. Неке балар, 396.871 санында бізде бірінші 10-дық мыңымыз 9. Енді 9-дан кейінгі тұрған сан 6, демек 1-ге арттырамыз, сонда 400 мың болады. Екінші санымыз 396.871, ол 400 мың. Енді 100-дік мыңға дейінгі санымыз. Екінші санымыз 431.105. 10-дық мың бізге 3-ке тең, одан кейінгі тұрған сан 1, демек 430 мың болады. 431.105 санын 100-дік мыңға дөңгелектейміз. 100-дік мыңымыз 4-ке тең, одан кейінгі санымыз 3, демек дөңгелектенеді 400 мың болып. Мына жақта 875.498 санын 10-дық мыңға дейін дөңгелектесек 880 мың болады. 100-дік мыңға дейін дөңгелектесек 900 мың болады. 126.345 санын 10-дық мыңға дейін дөңгелектесек 130 мың болады. 100-дік мыңға дейін дөңгелектесек бізде 100 мың. Мына астында сызылған сандарға мән берейік. Біріншісі тұрған ол 10-дық мыңға дейін, ал екіншісі 100-дік мыңға дейін. Келесі соңғы екі санымыз 438.175. 10-дық мыңға дейін дөңгелектесек 440 мың болады, ал 100-дік мыңға дейін дөңгелектесек 400 мың болады. Соңында бізде 15.481 деген сан беріліпті. Бұл жердегі 10-дық мыңға дейін дөңгелектесек біз 20 мың болады. Себебі бірден кейінгі тұрған сан 5-ке тең. 100-дік мыңға дейін дөңгелектей алмаймыз. Бұл сан оған дейін жетпейді. Келесі тапсырма. Мінеки балалар, алдымен өз жауаптарымен салыстырып алыңдар. 5-ші тапсырма. А, Ә, Б берілген сандарды жазамыз. Бірінші санымыз миллиондар класының 8 бірлігі. Ол 8 миллион болады. Әсінде мыңдар класының 12 бірлігі. Демек 12 мың. Б-да миллиондар класының 3 бірлігі және мыңдар класының 8 бірлігі. 3 миллион 8 мыңға тең болады. Болды, есебіміз шықты. Келесі 6-шы тапсырмада. Қала халқының санын 10-дық мыңдықтарға дейін дөңгелектеу керек, ауыл тұрғындарын 100 мыңдықтарға дейін дөңгелектеу қажет. Міне мұнда бізде сан берілген. 10.698.210, ауыл тұрғындарының саны 7.697.357. Мінеки бірінші санымыз, оны біз дөңгелектеуіміз қажет. 10 мыңдықтарға дейін. Ол бізде 9 саны, 9-дан кейін 8 тұр, яғни бір бірлікке артады. Сонда ол тең болады бізде 10 миллион 700 мың. Ауыл тұрғындарының саны біз 100 мыңдықтарға дейін дөңгелектеуіміз қажет. Алтын белгілеп аламыз, одан кейінгі тұрған сан 9, демек бізде бір сан артырады. Сонда 7 миллион 700 мың. Есебіміз шықты. Келесі тапсырма. Қарапайым амал орындау есебі, есептеуді орында. Сендерге түсінуге жеңіл болу үшін мен мұнда баған түрінде есептеп көрсеттім, өз жауаптарымен салыстырыңдар. Келесі тапсырма. 9-ға көбейтуді қалай орындауға болатынын ойлан. Осы тәсілді түсіндір. Есептеу кезінде оны қолданып, оны досыңа ұсын дейді. Біріншісі, 46 көбейтілген 10, 46 көбейтілген 9. Мұнда қараймыз, 46-ны 10-ға көбейтсек 460, оны бәріміз ауызша есептей аламыз. Енді оны 9-ға көбейтудің оңай жолы
46 дейміз да, көбейтілген 9 дегенді 10 азайтылған 1 деп жазамыз. 10-нан 1 асақ 9 ғой. Вот, екеу бір-біріне тең. Демек біз осылай жаза аламыз. Енді жақшаның ішіндегі санға 46-ны жеке-жеке көбейтеміз. 46-ны 10-ға көбейтеміз, 460. Азайтамыз, 46-ны 1-ге көбейтеміз, 46. Сонда 460-тан 46-ны азайтсақ, 414. Демек, мына жердегі біздегі санымыз 414-ге тең болады. Келесі есепте дәл солай. 9-ды 10 азайтылған 1 деп жазамыз. 67-ні жеке-жеке көбейтеміз, сонда бізде 603 шығады. Міне, мына жерге жазып қояйық. Екеуінің мәні бірдей. Енді 25 көбейтілген 10 250, 9-ға көбейту үшін 10 азайтылған 1 деп жазып аламыз. 25-ті жеке-жеке көбейтеміз жақшаның ішіндегі санға, сонда бізде 225 шығады. Мінекей, есебіміз шықты. Келесі тапсырма. Балалардың жасы нешеде екенін есептеуіміз қажет. Мұнда бізде анықтама берілген, соны оқып алайық. Барлық балалардың жасын қосқанда бізде 40 жас болады. Серік Арманнан 2 жас. Үлкен, Болат пен Нұрлан егіздер болса, Арман егіздерден 1 жас үлкен. Енді Арманның жасы бәрінің жасының қосындысының 4-тен 1-не тең. Барлығы бізде 40. Арманның жасы одан 4-тен 1-не тең болса, 40-ты 4-ке бөлеміз. Мінекей. Сонда 10. Демек, Арманның жасы 10-ға тең. Енді мұндағы анықтаманы қолданамыз. Арман егіздерден 1 жас үлкен. Демек, 10-нан 1-ді азайтамыз. 9. 9 жас. Бұл бізде егіздердің жасы, яғни Болат пен Нұрланның. Мұнда қараймыз, Серік Арманнан 2 жасқа үлкен. Арман бізде 10, оған 2 жасты қосамыз, сонда 12 жас. Серіктің жасы шықты. Есебіміз шықты. Келесі тапсырманы шығарайық. 10-шы тапсырма әртүрлі 6 цифр ойлаймыз. Олардан 6 таңбалы 3 сан құрастырамыз. Оны өсу ретімен қайттан жазып, 10-дық мыңға дейін дөңгелектейміз. Так, балалар, мен 3, 5, 7, 1, 0, 4 деген 6 цифрды ойымнан жаздым. Енді осыдан 3 сан құраймыз, 6 таңбалы. Біріншісі 357.104, екінші құрастырған саным 714.053, 430.571. Енді осыны өсу ретімен орналастырсақ, біріншісі 357.104, екінші тұратын санымыз 430.571, келесі 714.053. Енді 10-дық мыңға дейін дөңгелектейміз. Біздегі 10-дық мыңымыз 5-ке тең, 5-тен кейінгі тұрған сан 7, демек мұны 1 санға артады. Сонда 360 мың. Мына есепте 10-дық мыңымыз 3-ке тең, 3-тен кейін 0 тұр, демек дәл солай қалдырамыз, тек 0. Кейінгі тұрған санның бәрі 0-ге ұстырамыз, 430 мың. 714.053-тегі 10-дық мыңымыз 1-ге тең, 1-ден кейінгі санымыз 4, демек дәл сол қалпында қалдырамыз да, қалғандарын 0-ге теңестіреміз. 710 мың. Балалар, сендер дәл осы санды емес, кез келген санды алып, дәл осылай мен көрсеткен жолмен шығарсаңдар болады. Барлық 10 есеп шықты. Балалар өз жауаптарымен салыстырып көріңдер. Сабақ ұнаса видеоға лайк басып, каналға тіркелуді ұмытпаңыздар. Сау болыңдар.